Армысыздар, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Өгей ұлын өлтірді деген күдікпен ұсталған Балқаш қаласының тұрғынына қатысты қылмыстық іс қозғалды. Тергеу мәліметтеріне сай, ішімдікке сылқия тойып алған ер адам 3 жасар баланы жүрегі тоқтағанға дейін тепкілеген. Ал 2 жасар баланың өлімінен кейін қаламыздағы тіс емханасының жұмысы тоқтатылды. Бұндай шешімді басы дауға қалған жекеменшік клиника директорының өзі қабылдапты. Қарағандылық мектеп оқушылары 40 мың тоннаға жуық қағаз қалдықтарды жинаған. Бүгін республикалық «Эко болашақ» жобасының қорытындысы жасалып, жеңімпаздар марапатталды. Өгей ұлын өлтірді деген күдікпен ұсталған Балқаш қаласының тұрғынына қатысты қылмыстық іс қозғалды. Тергеу мәліметтеріне сай, ішімдікке сылқия тойып алған ер адам 3 жасар баланы жүрегі тоқтағанға дейін тепкілеген. Полиция қызметкерлері баланың өлі денесін Балқаш қаласындағы пәтерлердің бірінен тапқан. 30 жастағы тұрғын азаматтық некедегі әйелі дүкенге кеткенде өгей ұлын соққыға жыққан. Басынан тепкілегені сонша бүлдіршін оқиға орнында көз жұмды. Күдікті кінәсін мойындап, тергеу абақтысына отырғызылды. Қазір қажетті сараптамалар тағайындалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Ал баласынан айырылған әйелдің тағы 13 жастағы қызы бар екендігі анықталды. Полиция қызметкерлерімен оқиға орнында 30 жастағы азамат ұсталып, мойындау көрсетуі белгілерін берді. Бүгінгі таңда ол уақытша ұстау изоляторына қамалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Ал 2 жасар баланың өлімінен кейін қаламыздағы тіс емханасының жұмысы тоқтатылды. Бұндай шешімді басы дауға қалған жекеменшік клиника директорының өзі қабылдапты. 2 жасар Семеонның өлімінен кейін анестезия мен реаниматология бөлімі уақытша тоқтатылған тіс емханасының дәрі-дәрмектері, медициналық құжаттары мен аудио және бейне жазбалары жаппай тексеріске жіберілді. Бүлдіршінге салынған екпенің құрамында толықтай зерттелетін болады. Ал 2016 жылы 13 жастағы қызға екпе салып, басы дауға қалған осы дәрігер жазадан құтылып кеткен екен. Тіпті қоғамдық денсаулық қорғау департаментінің мамандары сол кезде анестезиолог дәрігердің ағаттық жібергені расталғанын айтады. Бірақ қылмыстық іс қозғалғанымен сол бойы жабылып тынды. Дегенмен екінші қайғылы жағдайдан кейін іс қайта жанданады. Бірақ медициналық ем шарасынан кейін екі бірдей бала көз жұмған маман кінәсі дәлелденбесе сертификатынан айырылмайтын болды. Тек тергеу амалдары аяқталмайынша жұмысына кірісе алмайды екен. Біз дәрігердің сертификатын сот арқылы ғана тартып ала аламыз. Ол үшін заң бар. 2016 жылы бірқатар заң бұзушылықтар анықталды. Тексеріс барысында ем шараларын дұрыс жүргізілмегені расталған болатын. Қарағанды облысының өнеркәсіп саласы өткен жылы 4%-ға дейін өсті. Мемлекеттік бағдарламалар аясында 250 кәсіпкер қолдау тауып, шағын несиелерге де қол жеткізген. Бұдан өзге биылғы жылы бірқатар ірі зауыттар бой көтереді деп жоспарланып отыр. Бұл туралы облыс әкімі Ерлан Қошановтың есебінде айтылды. Автокөліктерді қайта өңдеу зауыты бұл Қарағанды облысындағы былтырғы жылы жүзеге асқан ірі жобалардың бірі. Кәсіпорындағы жоспарлар индустриалды инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасы аясында қарқынды дамуда. Елімізде теңдесі жоқ бұл жобаның жалпы құны 3 миллиард теңгеден астам. Бір жылдың ішінде мұнда 8 жаңа бағдарлама іске асқан. В этом году в области будет запущено 5 крупных проектов. Биылғы жылы өңірде 5 ірі жоба пайда болды. Осының арқасында мыңға жуық жаңа жұмыс орындары құрылды. Аймақ экономикасына шетелдік инвесторларды тартумен де айналысып жатырмыз. Облыс әкімі өз есебінде ірі кәсіп орындарда ақылды басқару жүйесінің енгізілген мәлімдеді. Елбасы биылғы халыққа жолдауында жаңа технологиялар мен сандық жүйелерді жүзеге асыру басты міндет етіп бекіткенін атап өту керек. Разработана интеллектуальная система управления производственными процессами. Екі фабриканың жұмысын цифрландыру бойынша жұмыстар атқарылып жатыр. Осының нәтижесінде цифрлық технологиялардың мүмкіндіктері айқындала түседі деген ойдамыз. Бұл жобалар мемлекеттік бағдарламаға да енген. Биылғы жылы өнеркәсіптердің жаңартылуы мен цифрландыруға 270 миллиард теңгеге жуық ақша жұмсалады екен. Ерлан Қошанов сондай-ақ өңірдегі шағын және орта бизнестің мемлекеттің қолдауымен дамып жатқанын мәлімдеді. Осылайша жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша 250 жоба қолдау тапқан. Кәсіпкерлерді жаппай дамытуға 800-ден астам жас бизнесмен 4,5 миллиард теңгені құрайтын шағын несиеге қол жеткізген. Ал өткен жылы Қарағанды өңіріндегі өнеркәсіп саласы 4%-ға артып, 2 триллион 300 миллиард теңгеге дейін жеткен.
Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласында Астана Еуразияның жүрегі атты тарихи деректі көрменің ашылуы өтті. Онда елордасы атанған жас шаһардың түрлі кезеңдерін сипаттайтын фотосуреттермен 100-ден астам тарихи құжаттар көпшілік назарына ұсынылды. Сондай-ақ Астананың өсу қарқынын баяндайтын кәдесыйлық композициялар да қойылды. Бұл Астана қаласының 20 жылдығына арналған шара. Қарағанды облысының мемлекеттік мұрағаты осыған орай жиын өткізіп, 2-10 жылдықта елорданың жеткен жетістігін зерделеді. Тарих үшін қасқағым сәт болғанымен осындай аз уақыт ішінде елордасы дәулеті тасып, сәулет асқан жер шахандағы сұлу шахарлардың біріне айналды. Сондай-ақ 20 жылдың ішінде қала халқының саны да біршама өскен. Өнерімізге құнды құжаттар мен фотосуреттерді алып келген астаналық қонақтар да тарихтан сыр шертті. Наша цель – это ознакомить посетителей нашей выставки. Біздегі мақсат Қарағанды тұрғындарын Астана қаласының мемлекеттік мұрағаттарында сақталған құжаттармен таныстыру болып табылады. Әрине, бұл жерде Алматының Ақмолаға, одан кейін Астанаға ауысу жөнінде құжаттар, содан кейін Астана қаласының бірінші әкімі туралы мәліметтер бар. Сондай-ақ шетел делегациясының берген сый-кәделерін алып келдік. Алдыңғы жылы Қарағанды облыстық мұрағат Алаш ордасының 100 жылдығына орай бізге қонаққа келген болатын. Ол кезде өз қорларында сақталған құжаттарды алып келді. Ал бүгінгі шара осыған жауап деуге болады. Іс-шараға қатысушылар Астана Евразияның жүрегі атты бірегей әрі кешенді көрмемен жан-жақты танысты. Онда көпшіліктің назарына 100-ден астам тарихи құжаттар, кәдесыйлық композициялар және фотосуреттер ұсынылды. Барлық материалдар бас қаланың қалыптасу кезеңдері мен оны дамытуда елбасының өлшеусіз еңбегін көрсетеді. Жақсы көретін, мақтан тұтатын жас Астанамыз, Қазақстан Республикасының Астанасының тарихы, сол Алматы қаласынан Астанаға көшкені, бүгінгі күні Астананың гүлденуі, осындай бір әлемге танымал Астана болуына байланысты сол құжаттар көрмеге келіп отыр. Сондай көрме аясында Астананың құрылысы, дамуы мен өркендеуі туралы бейнеролик көрсетілді. Ендігі көшпелі көрме дәл осы жәдігерлермен Петропавл қаласына барып, солтүстіктің тұрғындарын назарына ұсынылмақ. Айжырқын Сейсен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қалалық мәдени және тілдер дамыту бөлімі ұйымдастыратын дәстүрлі көркем сөз оқу шеберлері байқауына қаламыздан 28 үміткер қатысты. Байқау Мағжан Жұмабаевтың 125 жылдығы және Оралхан Бөкейдің 75 жылдығына орай ұйымдастырылды. Шара жас таланттардың шығармашылық, зияткерлік қабілеттерін дамыту мақсатында өткізілді. Аружан Хабди, Сұрыптаудағы жалпы білім беретін 12-ші мектептің 10-ші сынып оқушысы. Аружан қалалық байқауға 2-ші рет қатысып отыр. Ол бұл сайысқа Мағжанның өлеңдері мен Оралханның әңгімесінен үзінді оқыды. Ұстаздарының арқасында байқаудың барлық шарттарына аз уақыттың ішінде дайындалып үлгердім дейді үміткер. Бірінші жолда, мысалы, бірінші жай сөйлемде сен ашумен айтуың мүмкін. Ал келесі сөйлемде сен оны өкінішпен айтуың керек. Бұл жерде актрисалық шеберлік көп керек. Сол жағынан аздап қиыншылық туды, десе де болады, бірақ біз бір аптаның ішінде жақсы дайындалды. Бұл байқауда үміткерлер Мағжан Жұмабаев пен Оралхан Бөкей және басқа да қаламгерлердің шығармаларын оқыды. Жарысқа қатысушылар өздері дайындап келген туындыларды жатқа айтып берді. Шара барысында 12-22 жас аралығындағы жасөспірімдер додаға түсті. Ұйымдастырушылардың пікірінше, осындай сайыстарда жастардың өздерінің де шығармашылық қабілеттері шыңдала түседі. Осы өсіп келе жатқан жас ұрпаққа осы біздің тілдік мәдениетімізді, олардың осы біздің ұлы тұлғаларымыздың шығармаларымен кеңінен таныстыру, тіл мәдениетін көтеру біздің басты мақсатымыз болып табылады. Биылғы көркем сөз байқауына Оралхан Бөкейіппен қоса Мағжан Жұмабаевтың да шығармалары қосылды. Сайыс соңында жалпы 3 орынға 5 жүлде тағайындалды. Бас жүлдені Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің студенті иеленді. Сөз додасына қатысушы үміткерлер дипломдармен және жеңімпаздар бағалы сыйлықтармен марапатталды. Жаңабек Нар, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді.
Мене ертен біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Республикалық эко-болашақ жобасының женімпаздары марапатталды. Облысымызда ұйымдастырылған әлеуметтік экологиялық акцияда ерекше көзге түскен мектеп оқушыларына мадақтама грамоталар мен электронды планшеттер тапсырылды. Бұл жобаға 55 мың оқушы қатысып, жалпы көлемі 40 мың тоннаға жуық қағаз қалдықтары жиналған. Өткен жылдың 20-шы қазан мен 10-шы желтоқсан аралығында облысымызда өткізілген акцияға 80-ге тарта білім ортасының тәрбиеленушілері атсалысқан. Солардың қатарында нөмір 77-ші мектептің оқушылары да бар. Олар осы жобаға белсенді түрде үлес қосып, ерекше көзге түскендердің қатарында. Аталмыш білім мекемесінің шәкірттері 1 тоннадан аса макулатура жинаған. Сөздерінше, бұл олардың алғаш қатысып отырған акциялары емес. Біздің мектеп әрдайым осындай жобаларға қатысуға бейімделді. Бізге оқу білімнің завучы айтқан сон, біз бір топ болып экобригада болып жиналдық. Осы экобригадаға әрбір классқа кіріп, сол келе жатқан акция туралы айттық. Және де біздің мектепте 57 мектеп класс болғандықтан әрқайсы бала өзіні есіне алып, бізге бірінші этажда макулатура жинауға көмектесті. Бұл жобаның басты мақсаты жастар мен тәрбие жұмысын ынталандыру және жас ұрпақты жауапкершілік пен сүйіспеншілікке тәрбиелеу. Осы текті жұмыстардың көмегімен балалардың табиғатқа, экологияға деген жақсы көз қарастарын арттыру, сондай-ақ оларды қоршаған ортаны қорғауға шақыру. Бүгін міне акцияда ерекше көзге түскендерді марапаттадық. Жоба аясында 40 тоннаға жуық макулатура жиналған болатын. Әрине, оқушылардың осындай белсенділік танытқандары бізді қуантады. Барлық қатысушыларға рахмет айтамын. Бұл әлі бастамасы ғана. Кездесу барысында жобаға белсенді атсалысқан білім ордасының оқушыларына грамота мен бағалы сыйлықтар табысталды. Ұйымдастырушылар бұл акция алдағы уақытта да жалғасын табатынына сенім білдірді. Айдар Дәуренұлы, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші қарағанда телеарнасы. Бүгінгі таңда облысымызда балабақша кезеңінен бастап бүлдіршіндер үшін ұйымдастырылып жатқан жұмыстар аз емес. Солардың бірі елбасының үш тұғырыл тіл жобасын іске асырып отырған Бәйтерек бөбекжай балабақшасы. Осы мақсатта бүгін мекемеде қалалық семинар өтті. Шараның мақсаты инновациялық әдістерді қолдана отырып балалардың шығармашылық қабілеттерін арттыру болып табылады. Семинарға болашақ колледжінің студенттері де қатысып, өзара тәжірибе алмасты. Жас бүлдіршіндерді құшақ жая қарсы алатын Бәйтерек бөбекжайы 480 орын арналған. Оқыту мен тәрбиелеу қазақ тіліндегі бұл балабақшада 16 топ жұмыс істейді. Сондай-ақ заман талабына сай білім мен тәрбие беретін ошақта білікті тәрбиеші мамандар қызмет атқарады. Бүгінде арнайы қалалық семинар ұйымдастырылып, колледж студенттерін өзара тәжірибе алмасуға шақырды. Арайлым Көшекова болашақ колледжінің студенті. Мамандығы мектепке дейінгі оқыту және тәрбиелеу. Ол өз бойындағы бар білімін көрсетіп, ағылшын тілінде қызыл телпек ертегісін қойды. Болашақта осы жерде жұмыс істегісі келетінін де жасырмады. Келешекте осы балабақшада өзімнің жұмысымды әрі қарай жалғастырғым келеді. Бұл балабақша несімен ұнайды десек, бұл балабақшада мектеп жасына дейін балаларға барлық жағдай жасалған, балабақша өте қатты ұнайды. Егер де сәтті түсіп жатса, мүмкіндік болса, осы балабақшада жұмыс істеу менің арманым. Бәйтерек бөбекжайы 7 жылдың ішінде біраз жетістікке жеткен. Қарағанды қаласының мектепке дейінгі тәрбие мен оқыту рейтинг көрсеткіші бойынша 3 жыл қатарынан бірінші орында келе жатыр. Сонымен қатар мұнда үш тұғырлық білім беруді міндетті жүзеге асыруда тілдер кабинеті де ашылған. Балабақша директоры Рашида Үмбетқызы ең бастысы ата-аналардың көңілінен шығатынын айтты. Балабақшамыз қала бойынша 3-ші жыл бірінші орын алып жатыр. Өте жақсы білікті қыздар келіп жұмыс істеп жатыр. Нәтижесі өте жақсы. Аталарға өте ұнайды. Елбасымыздың үш тілділік жоспарын іске асыру мақсатында балабақшадағы балалардың ана тілге деген сүйіспеншіліктерін арттыру, орыс, ағылшын тілдерін жетік білуге баулу басты орында. Бұл тек баланың қамы үшін жасалатын таңдау ғана емес, қоғамның сұранысына айналған шындық. Әжірқын Сейсен, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы.
Қарағанды мемлекеттік медициналық университетінде халықаралық деңгейде бекітілген грек-латын терминдерінің мемлекеттік тілде қолданылатын медициналық глоссарийлерін оңтайландыру тақырыбында республикалық терминологиялық конференция өтті. Конференция аясында медициналық терминдерді қолдануды біріздендіру және медициналық оқулықтарын бір стандартқа негіздеу мәселелері талқыланды. Ғылыми тәжірибелік конференцияға Атырау, Семей, Алматы, Ақтөбе, Шымкент, Астана сияқты әр өңірден ғалымдар келіп қатысты. Медицинадағы терминдердің көпшілігінде грек-латын тіліндегі сөздер қолданылады. Кейінгі уақытта медициналық терминдер қазақ тілінің лексиконында бұрыннан бар төл сөздермен толығып жатыр. Ғалымдардың пікірінше осындай конференциялар тілдің дамуына жол ашып, қазақ тілінің қолдану аясын кеңейтеді. Бүгінде медициналық терминдер бірізге түспей, әр өңір немесе әр оқу орны өзінше өзгертуде. Денсаулық сақтау министрлігінің терминология комитетінде әр университеттен 2-3 адамнан жалпы 900-дей мүшесі бар. Енді сала мамандары біркелкі терминдерді қалыптастырса, жоғарғы оқу орындарының студенттерін оқытуда ең маңызды қадам болмақ. Сөздерді біз тікелей аударып алуымыз керек. Енді негізгі сөз латын, грек тілдері ғой. Немесе оған балама сөз табуымыз керек. Немесе сол сөзді қазақ тілінде дыбыстап жеткізуіміз керек. Яғни сол күйінде, мысалы, латын тілінде грек сөзін грек, орыс сөзін күйінде біз қабылдауымыз керек емес. Өйтсек біздің тіліміз бұзылады. Конференцияға тек сала мамандары ғана емес, лингвистер, аудармашылар, республикалық терминология комиссиясының сарапшылары да қатысты. Ғылыми конференцияда ғалымдардың назарына фармакология және фармацевтика саласындағы 2500 сөз ұсынылды. Жиынға әр өңірден келген ғалымдармен қоса медицина университеттерінің студенттері де жиналды. Олардың да терминология бойынша өздерінің ұсыныстары бар. Бүкіл тілдерде бірде қолданылатын терминдерді қайта төл сөзге ауыстырудың керегі жоқ деп ойлаймын. Және менімен де келген басқа студенттерді сөйтіп ойлайды. Ал кейбір терминдер анатомиядан, мысалы, кейбір терминдер біздің керісінше қазақтың төл сөздерін керек етеді. Өйткені қазақтар, мысалы, сүйектерінің атауларын, солардың бәрін қазақша атайды. Алғашқы қазақ тіліндегі медициналық терминдер кітабын жазған Ахмет Төре профессордың сөздігінде 40 мың сөз қамтылған. Енді одан кейін ғалымдар еңбектеніп, біраз қазақ тіліндегі терминдерді енгізді. Кейін орыс тілінен енген 14 әріпте қазақ тілінің қолдану ережесін бұзып жіберді. Енді латын әліпбиіне көшкенде де осынау келеңсіздіктерден құтылып, тікелей терминдерді түбір күйінде аударуға немесе сол күйінде қолдануға мүмкіндік туады. Конференция барысында ғалымдар Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік академиясының мамандары ұсынған фармацевтикалық сөздікті талқылады. Енді қазақстандық барлық мамандар бұл сөздікті қалыптастыруға өз үлестерін қоспақ. Алмас Мұсабеков, Жанабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз спорт ақпараттарымен жалғастырамыз. Жоғары хоккей лигасының плей-офф кезеңінде кезекті ойын жерлестеріміздің пайдасына шешілді. Бұл жолы Сарыарқа Новокузнецкте жергілікті Металлургты 2-4 есебімен жеңді. Осылайша қарағандылықтар сериядағы нәтиже бойынша 1 ұпай айырмашылығымен алға шықты. Жергілікті Металлург хоккей клубы ойын басталғанда ширақ қимылдады. Новокузнецкінің ойыншылары алаң иесі екендіктерін танытқысы келгенімен алғашқы есепті қарағандылықтар ашты. Дмитрий Крамаренконың шәкірттері ұтымды сәтті пайдаланып, Дмитрий Желноровский қарсыластар қақпасына шайбаны енгізді. Бірінші кезеңде жергілікті команда екінші шайбанда қақпасына қалай өткізіп алған байқамай қалды. Бұл ойында қарағандылықтар көбінесе шайбаны көк сызықтың бойынан соғып отырды. Александр Юксеев салған екінші гол есепті 0-2-ге жеткізді. Металлург командасындағылар екінші кезеңде белсенді қимылдап шабуылға шықты. Төрешілер қарсыластардың алғашқы салған шайбасын есептемеді. Себебі қожайын команданың ойыншысы клюшкасын жоғары қатты көтеріп жіберген. Алайда новокузнецкіліктер қарымта шабуыл жасап, бірнеше минуттан кейін есепті 1-2-ге жеткізді. Енді қарағандылықтар шабуылға шықты. Ол кезде жергілікті ойыншылар қорғанысты қамтып үлгермеді. Жерлесіміз Сергей Тополь бұрыштан нәтижелі соққыны орындады. Үшінші кезеңде сарырқалықтардың қақпасына жергілікті ойыншылар тағы бір шайбаны енгізді. Есеп 2-3. Осынау гол біздің хоккейшілерді де ширықтырып, матчтың аяқталуына 10 минут қалғанда Сергей Тополь 4-ші шайбаны салды. Осылайша сарырқа командасы плей-офтағы 1-8 финалда 2-4 есебімен жеңіске жетті.
Осы маусымдағы бұл ойын ең қиын матч болды ғой деп ойлаймын. Қарсыластарымыз өте күшті екенін байқадық. Металлург бізге жақсы дайындалу қажеттілігін көрсетті. Біздің дайындығымыздың нашар болғанын сезіндік. Мүмкін менде қатем шығар. Матч кезінде қарсыластарымыз ойын тәсілін ауыстырып, біздің де жоспарымызды өзгертіп жіберді. Ең бастысы жігіттер өз күштерін сақтап, өздерін қолға ала білді. Және ең қиын ойында да команданы алып шықты. Менің оларға алғысым шексіз. Біз ең оңай соққынын өзін өткізіп алдық. Одан кейін қарсыластарымыз есепте озып кетті де, біз оларды өкшелеп отырдық. Кейбір жерде тиімді сәттерді де пайдалана алмай қалдық. Міне осындай ойын болды. Сериялық 4-ші кездесу ақпанның 28-інде дәл осы Новокузнецк айдынында өтеді. Одан кейінгі кездесулер жерлестеріміз Қарағанды мұз сарайында ойнайды. Бұл елімізде 3-ші мәрте көктемнің алғашқы жұлдызында алғыс айту күні аталып өтіледі. Қазақстан халқы ассамблеясы құрылған күнге орай арнайы белгіленген бұл мерекенің басты мақсаты еліміздегі ұлттар мен ұлыстардың өзара достығын нығайту, өзге ұлт өкілдерінің қазақ халқына деген шынайы құрметін арттыру және ел ішіндегі толеранттылықты сақтау болып табылады. Көктемнің алғашқы күнімен дөп келетін алғыс айту күнін тойлаудан қарағандылықтар да қалыс қалмайды. Ертең мерекеге орай облысымыздағы барлық мәдениет сарайларында этномәдени бірлестіктермен кездесу өтеді. Балалар мен жастардың сарайында мейірімділік, достық пен сүйіспеншілік мерекесі ұйымдастырылады. Бұдан бөлек басқа да мәдени және білім ордаларында, бұқаралық орындарда мерекелік бағдарламалар жоспарланған. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да көріп тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.